الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ذلك الكتاب ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم Абылай хан бабамыздың рухына, Абылай хан бабамыздың бұлтайын жатқан аталарын, туған туыс, бауырларын, жойларын, опақтарын, жақын жұрағаттарын және осы қорында жатқан ла иллаха илля мухаммадур расулуллах бұлтайын жатқан құрттан Абылай хан бабамыздың жойларының, ұрпақтарының, аталарының, рухтарының және осы үрпек түбінде жатқан ла иллаха илля мухаммадур расулуллах бұлтайын жатқан құраннан деген бүткілер уақыттарынан тауықты бабамыздың рухына, бірдің бірі пірбекет бабамыздың рухтарына, ақпаратамыздың рухтарынан және осы Қыл жайып атқан жамағаттың жеті ата өз жұртымыз, жеті ата ақайын жұртымыз, жеті ата нағашы жұрттарымыздың рухтарына біздермен бірге тілеулес болып, дұға тілектің жатын тілеп отырған, құлшылықтарын арнап отырған біздердің әлеуметтік тобымызға және де қазақ елінде тілеулес болып, Абылай хан бабамыздың зиратының басын көтеруіне қуаныштарын біліп отырған бүкіл жамағаттардың рухтарына және жарамыздар біздерге еліміздің Алла тағала масына иманды пенденің келуге нәсіп ете көр. Я рамызда халқымызға иман беріп, рухани ұйқысынан қоянын нәсіп ете көр. Рабин натина пидна хасанатин флахрет хасанатин. Енді мына топтың атынан Абылай хан атаға бір арнау бар еді. Енді соны бір оқып берейін. Абылай хан бабаға тағзым деп. Сәлем дейміз Абылай Дай хан бабаға ел бірлігін сақтай білген данаға Құдайдың шына құлы болып аманатын атқарған тар заманда талай ғасыр жұмбақ болып қазаққа ашылар деп кезі келді заманда қабырыңды былғатпай арамға шүкір дейміз жасырған өзіңді Аллаға мирас болып біздей нашар ұрпаққа зират орнын көрсеткен Алла тағала тығырыққа тірегенде қазағың алтау араз азғындаған жандарда құдіретіне бас иген аз топ құдайға құдайшылдық дәстүріне жалғана ханға сәлем беріп тұрмыз осы күн көздерде жас бақыттан бас айнала қалау алла қолдауынан хан баба кереметін паш етпекші ғаламға сапқа тұрған артыңа көп әруақтар тылсымнан соғыс ашқан қараға қара түнек тұмшалаған сананы оятуға ұйықтап жатқан қазақты абылайдай ханы таққа отырғанда қуана алмас қазақтың кәпірі менен наданы мың шүкірмен айта алмай табаны төрелерден ұрпақтарың азғаны төрт атадан төмендейді жәндікке расқа шықты хан бабаның аяны аталуға адамның біз баласы тағзым қылып аша көр деп сананы жаратушы иеміздің қалауы қолдауын бер Абылай ханның аруағы қардың басын қар ғана алады ханның басын ханның өз алады 200-ді ел билігін тәубаға түсіруге бұл құдайдың қалауы Алла тағала тылсымға көпір салғаны елшісімен берген баста хабары мұсылмандар құмдай теңіз болғанмен аз ғана мүмін патшалықта болмағы ата жолдың бүгіннен бағы жанады аққу сұңқар және болып сарбазы тылсымнан сапқа тұрған әруақтан ажыратуға жақсы менен жаманды деп бұны әрі қарай жалғастыра беруге де болар еді бірақ енді осы менде жалғастырамыз бұл біздің құранда айтқан жәннаттықтардың бір біріне сөзі сәлем болады деген бұл енді біздің топтың атынан осы жерде айтқан жәннаттық тірілерге берген сәлеміміз яғни біздер өліміз міне өлілер мен тірі тең емес деген алланың алдына қасына барып ақталғандар тірі болып бастады соны осы жағын ажырату керек сондықтан қазақта айтқан бұл жалған өмір яғни біз өлі өмірді өмір сүреміз тірілуге қарай кетіп баратымыз осы кісілердің алла тағала бізге ізін берсін осы кісілердің жолын берсін деп ниет етейік алу болсын ал енді мынау жамағат бізді тыңдап отырған көріп отырған бәріңізге де қабыл болсын әйтеуір ниеттесіп жатыр біртін бес дөңгесіне қосып бір ниеттесіп болып жатқанда бірақ соны мынау 500 миллион бергеннен гөрі сол артықтауда иса пайғамбарымыз өздерінің сахабаларын жинап алып елшілерін шіркеудің қасында отырған екен кім көп садақа береді
қараңдар деп. Сөйтсе бәрі садақа салбат, бөдек жасып байлар салбат, кім десе ана пәленбай, түгенбай деп сөйтіп санаватқан сондай жоқ депті. Ана отырған жесір келіншек көп бер деп. Ол қалай көп бер? Ол барбаған 4 теңге берді десе, ана байлар өзінің артығын берді, ана жесірдің өзінің тапқанын берді деп. Сол сияқты мынау қазір қазақ халқында әйтеуір осындай ниеттес болып жатқандардың бәрі Абылай хан атаның аруағына жалғанып, отбасында бір береке болып, мына жердің арабыңа жолғасын дейді, арабымыздың сарынына нәсіп етсін. Енді қазір бізге 17 адамға түсті ғой, 17 адамға белгі беру керек заңдылық. Бұл тылсымның заңы. 17 адам тізімге түсті ма, мен оны бөліктеп тұрған сон, сол 17 адамға белгі беру, оның бір ай болады сенсің енді. Енді өзің қандай белгі бергенді айта жатарсың, бастайықшы, ал мына жерден кім қандай белгі алды? Ерлан қандай? Ерлан не белгі алдың? Солай тұрып айтшы. Не белгі алдың? Шәбек мына арыстан бап, сарбай ата жүр. Ал не көрдің? Ештеңе көрмедің ба? Оның көзім жоқ. Оны болашақ жұрт білетін болады, енді оны кейін айтамыз, қазір айтпай ақ. Ал ана жақтан да айттым, Марвел сенің нені? Бағана біреу оқығанда көз көрген, жасыл көк көз жасыл. Сосын маған бұдан келді, Абылай хан ата 17 сарбазының ішінде жатыр. 17 сарбазымен? Қайназар атаның белгісі болды. Қайназар атаның белгісі. Ал баян сұлу. Мен Қарасай атаны жүргізді. Абылай хан атаны белгісі болды. Сол көрініс көрдім мынадай. Дұрыс, қабыл болсын. Ал Бағдат. Мен емірші жылқыны көрдім. Көзінен жас ағып тұр жылқы. Кесене көрдім, сол кесене батыс жағынан аяғынан содан кейін судың жан жағы түсіп жатыр. Демек бұл жерде тағы бір кесене бар, ашылады, құлақ ашылады, сондай белгісі алды. Ал алтынай мен қызыл нұр көрдім, домаланып тұрған. Мен аша бейбін белгісі алдым, сол енді ақпараттан белгісі алдым. Сен енді оны алып тұрған қызыл нұр бұл жерде иә Абылай хан атамыздың анасы бар ма, әлде қайыпшесі, әлде сол жұбайларының біреуі ма? Әйелдермен байланысты. Сен соны көрдің. Айнап тұрады. Дұрыс, дұрыс. Міне көрдім. Мен де жәннаттың белгісі. Сен кім айтасың? А, дұрыс, дұрыс. Сұқ болсын. Ал, Анар. Мен сары айналып тұрған. Иә. Сосын көз көрдім. Сосын баспалдақтар көрдім. А, міне көкке шығатын баспалдақ. Сосын сондай көрдім. Сосын бір кесене көрдім, белгісіз. Кесене көрдім. Сосын пирамида деген, лай аспанға дейін. Иә, иә. Күтер пирамида. А, бұл жерде, бұл жерде сол пирамида тұр. Негіз бұл жерде мына көкке біздің көркемсіз көтерілетін, естілетін біздің дұға тілектеріміз қабыл болатын жер айналып келгенде. Яғни Назарбаевтың Астана деп ат қойған көкке шығатын 99 басқалбақ, 99 белгі осы тасбих осы жерде мінекей. Мына көкке жан саты деген сол пирамида. Яғни бұл жердің аты Астана. Яғни көк пен жерге жалған Астана анда емес, Астана осы жерде негізінде белгісі осында тұр. Сондықтан ана жақты нұр сұлтан қылып бұл жерді Астана қылғанның өзінде мүмкін сондай мән беріп шығар, соны босатқан шығар. Бұл жақ Астанаға лайық болмай тұр, Астана осы жерге лайық болып тұр. Айшананың белгісі қайназарата ақпаратта расыменен келді. Аха, дұрыс. Сосын бір қабанбай ата деп ойладым, несіменен сауытын қабылған осы жақтан келді атыменен. Гүлмира. Кеше Құран басталғанда көктен қуаныш пен ризашылық былай түсті. Терек дәуірлері жасы салды. Терек дәуірлері Абылай хан атаның қолбасшысы болғанмын сол дәуірде. Дейді бұл кісі айтқан мына өзінің жасағымен мына жақта Ақтерек дәуленің жасағының жанынан Айша Бибана белгі салуда әкеліп отыр, бастап әкеліп отырмын деді. Сосын Мариям ана бірінші рет көзді бірінші рет белгі салуы. Ол айтты, Айса пайғамбар үлкен қолдауын алды, бүкіл ақ ұлсұңқарлар
атты алдын жай-жай қыспаққа алып, ол жаға елге еңбекке істеуіне, осы ақиқатты тарқатуына кішкене азғантай не болған болса, енді өте үлкен ауқымды сынақ, яке қыспақ, сонда өте үлкен ауқымды тіліктер басталады деді. Сосын тағы Домалақанға берін салды. Домалақанға тек тұрмас әуле атаның ордасын, жаңағы Байдек бабаның баяғыда істеген ісін, Байдек бабаның төрт әйел, үш әйел ма, сол не алды ғой, соғысқа тамақты, азықты, киімді дайындап беретін сондай бір не болды ғой, сонда тек тұрмас атаға бұйырып жатырмыз деді. Сол тек тұрмас ата ордасында сондай жорыққа шығатын кезде сол жерден тамақ, киім, бүкіл тірлік сөзді дайындалып, сол жерден не шығатын, сол жерде дайындалып жорыққа жерлестіріп. Дұрыс, қалау болсын. Ал Раушан, аспан ашылды, аспаннан нұр шашылды, көзі жұмған кезде апаны осы көк дала болды, содан кейін аспанда бір дөңгелек ашылды, күннің нұры сияқты сары нұрлар төгіліп тұрды, содан кейін түстер өзгере бастады, сары болды, қызыл болды, сөйт Айша Беймінана ақыл ананың аэроптары келді. Оның сыртында құстар бірінші ұшып келді, көп құстар ұшып келді, оның сыртында қаншама жиналған жандар келді. Жылтын Абылай хан атамыздың құрметіне қаншама жандар қамаудан босатылып, жеңіл. Ал енді тағы кім қалды? Сен айта бер иә. Зікір басталғанда биікте қыран құс ұшып өтті. Соның кетіп қайтадан жоқ, бірінші мына бағытқа кетіп қайтадан осы бағытқа қарай ұшып келді. Сосын Қабанбай атаны көрдім, алып денесімен жая өзі келе жатыр екен далада. Сосын мына тұстан беті күнге күйген, бірақ қасы аппақ, сақал мұрты аппақ, алып бетін бәрін үлкен көрсетті. Аспаннан солай жоғары биіктен көргендей болдым. Аузыма Уәли деп келді, соған қарағанда Абылай хан атаның әкесі ма деп ойладым. Уәли деп тұр, Уәли. Сосын екі рет мынандай қатты бір күн жарқ-жарқ еткендей болды, екі рет арасында үзіліспен, соған қарағанда екі рет нұр түсті ма деп өзім пайымдадым. Көз жұмылып отырды ғой. Иә, қабыл болсын. Сол. Ол Рабының белгісінен жолғасын деген, бізге қазір көрініп көрінбейміз мына жарық қан. Одан кесере болып тұрса, кесененің үстінде көрінеді. Жарқ етіп кәдімгі сары нұр кәдімгі, кейін осындай құбылыстар болады. Құран оқып жатқан кезде жарқ етіп кесенен кәдімгі қабырғадан шыққандай болып жарқ болып кетеді де, бір ор көріп үлгере алмай қалады, сондай сап сары болып. Сол нұр түскен бізге екі рет түсті. Ал енді жігіттердің кім? Асылбек. Мына білектен мына жерден белгі берді. Мен иә. Білез, мына жерден ба мынанда? Жар білез, алып тұрсыз, Марал баба оны деген. Жүректен Сарбай ата берді. Сосын Сүйінбай ата берді. Сосын неден Қалымбай ата беріп отыр. Арыстан баб берді. Енді ол белгі дұрыс қой, енді сен белгілерді былай айтыпсыңдар, полянатын белгі берді деді, сосын не хабар келді ма, не көрдің ба? Көргендей қызыл не айналып тұрды былай. Солы керек. Қып-қызыл болып айналып тұрды. Сосын Қабанбай ата мен Абылай хан атаның несін, бейнесін көрдім артынан. Дұрыс. Ал тағы кім тағы да? Ал ер азаматтар. Мен көрдім. Иә. Төрт бұрышты текше көрдім. Сонда екі кісі отырған болатын. Содан кейін аздан кейін екі кісі көтерілді. Екі адам. Малдас құрған кезде көтерілді ғой деп, басында тоқымдай зат болды. Оны бекке көтерілді. Одан кейін бесік формалы кебежені көрдім. Асты төрт бұрыш, екі жағы төрт бұрыш, сосын басымен аяқ жағы үш бұрыш. Үлкен жағында бесік формалы, сосын бүркіт көрдім. Қанат өте кең, өте кең жайылған қыран үсті көрдім. Дұрыс, қабыл болсын. Ал Нұрғиса? Мына жерде бәрі нұр болып кетті. Әртүрлі түстен. Түстен болды, дұрыс. Көрмейтін болды. Сосын бұл жерде көп аталар жиналдық, бәрі ақ киініп алғанда ғой бүгін көрген. Сосын жаңағы тісімнен бері келді, сол жағынан езуінен бері түсті. Аналар деп келді. Аналар, дұрыс. Сосын сол жақтан бері сары бата белгі. Дұрыс, қабыл болсын. Аналардың бұл жерде аналарын анықтаймыз. Ал Мұратхан. Енді
жерде жылқыны көрсетті, көк былай құлшына қарап тұрған ақ боз атқан тура қараған жасыл деген. Одан кейін ата енді қуанып жаңағы тақуалығымызға мына неменемізге риза емес те, ол мынандай сөздермен салды да. Аса айтты айт, сол керек нақты. Айтып айтпай немене, ішкенің арам у болса, қазағымды сорлатқан, билігің зымиян қу болса деп кен, ол қала алмады, маржанда момын деген сөздер болды. Міне, ол мінекі нақты өзі. Ол ханның сөз, ал, қалкен. Мен нұрды көрдім, қанға чан-чан атырайып, ортасында қызыл, жасыл, светтер ол түстер болды. Айшананың белгісін алдым, соңы Абылай хан атаның таза белгісін алдым, өзінің белгісін. А, қабыл болсын, мінекей. Ал, жәке сіз ше? Мен пирамида үш. Жақтары кезі жан жағында кіретін сияқты. Бұл жерде енді, бұл жерде сөзін көріп атқанда осының бәрін жинақтап, жан жақтан Абылай хан атаның кесесі қандай болу керек. Я бір өлір түсіватыр, өзінің бас киімі сияқты, ол төбесінде түсіп қояды пирамида. Сондай болу керек. Яғни бұл жерде енді осы біздердің барлық хабарларымызды жинақтап, сосын мына бір сәулетшілер болса, осы деректерді беру керек те, сонымен біздердің жаңағы қандай көрмесін өткізу керек, қандай осылар біз керегін беруіміз керек. Ал қалып болсын, а көргендерің қала сен күнде көрдің. Бір жарым метр қиянау. Аяғы көп, бір жарым метр жуандығы, жыланның жуандығында бүкіл адам алдында болды да, ұшып кетті бұлай. Ақ итерге құс шыққан, мұнда қонды. Да, айтпақшы, сосын қара бүркіт келді, үлкен жаңа айтылмайды жаңа. Да, бүркіт келді, қара бүркіт келді. Сосын мұна жақта, тұғыр болсы, біз қарап отырған бетімізде, ана қырдан ары екен, ақ мешіт, үш айы бар, ортасында күнгөзі үлкен ұлпақ мешітті, біздер сары, айшықтары да сары да, сосын бірақ жерге тимейді, немене екен бұл жерден ұшып тұр да, жерден көтеріліп тұр, жерге тимейді екен, көтеріліп тұр жерден. Сосын біз құран басталмай тұрып, мынаны отырып жатқан мына жақта бір қауым келді, бірақ енді оны Абылай хан ба, Абылай хан емес ажырата алмадым. Мен бір Әбу Насыр әл-Фарабиім тағы болады ғой былай, сондай таққанда бір 7-8 адам ба сондай келді да, оқылмай тұрып келді осы жерге. Жаңа біз тастардың бәрін қалап бері қарай отырып жатқанда ай көрінбей кетті. Бұның жаңағы сен мешіт көрдің, жерге тимей тұр деген, мен оны көрген айдың көптің 5-ші қабатында сол мешіт бар, сол мешіттің өзіге жақындап тұр 5-ші қабат. Яғни 5-ші қабатпен бұл жерде жалғануға жалғанады тұр ма, айдың 5-ші қабатпен жалғаны. Сондықтан оны қалқалардың бұл жерде үлкен бір мешіт салу керек, оның қай жерден болады. Яғни бұл жерде намазды оқығанда ерекше қалқалар қызаратын сондай бір орын болады. Жалған айында жердің де, сондықтан енді оны да тағы халыққа толып табу керек. Қай жерде салынады кейін дейін, сол жерде мешіт салынады. Арнауы соған арабиядан келіп осы Абылай хан атасындағы мешіттің осындай жағдай болды деген осы хикмет болады. Мінекей ал қабыл болсын, бұл да яғни 5-ші көпінен біздің құлшылығымыз жалғанады деген түсінді. Ал кеттік, ал мынаға тасын қойдық, туды тіктік. Енді қабыл болсын, бәрі жақсы болсын. Мынау қазақ халқында қазір енді аз ғана осындағы рухани боянған құнынан бір хабар бар, яғни үлкен иман дәндері бар, сезіп бұл шынында бұл бекер емес деп қуанып жатқандар бәріне қабыл болсын. Енді әрі қарай енді құдайдың құдіреті ғой, талайлар енді қояды бер. Қазақ бір айға айына туғаннан кейін бөтен жоқ, бірақ енді бұл жерде мынандай жағдай болып жатыр. Қазір біздің көгілдің терезелінде бұны айтылмайды, басқадан да айтылмайды. Осылай бір үнтүнсіз қалады жоқ, бірақ бұл үнтүнсіз қалмайды. Қайта олардың үнтүнсіз қалғаны біздің елдігінің, бұқаралық ақпараттың үнтүнсіз қалғаны келешек өздеріне зиян болып тие береді, таяқ болып тие береді. Енді біздің халыққа айтарымыз, бұл жерге міндетті түрде жаңағы жолда тасбихты көріңіздер, кіреберісте ауыздағы сөздерден тоқтап, егер де су болатын болса солай жаяу келуге болады мына жерден. Мына жерде өзек, кейін су болуы мүмкін. Қалған уақытта міне қанның зираты туып тұр. Осы мына бір 100 метр қалған жерден осы жерден тоқтайды, мына жерден аялдама жасау керек. Осы жерден тоқтап жаяу бару керек.
таспектің түбінен барлық осы кіреберіс ауызға бүкіл құран бағышталу керек. Әрі қарай енді халықтар бұған үлесін қосамыз деп, мейлі кім қанша болсын, мына Тәңір қалау қорына салған ақшаларды біз қалайда Абылай хан ата болар, әлде алда көп деген жағалы баулар бар, аманат енді басталады. Біз мүмкін айына біреу болар, мүмкін екі айда, мүмкін жарты айда ма, біз енді осындай сары нұр қазақ жерінде 70 әулие әмбей бар, солардың біреу енді Шәкәрім атамыз болса, бір жерден сары нұр, мінекей Қабанбай батырдан Абылай хан атаның басынан осы сары нұрмен әрі қарай кете береді, кете береді. Сонан кейін мына әрі қарай біз Қиса пайғамбар осы нұр шығатын орындарды біз арнаулы белгілеп шығарамыз, тазартып. Сонымен енді халық өзі қадағалау керек, кім бұл нұрға жалған кезе, аспан есіктерінің көктеріне шыққысы келсе, болашақ жәннаттық болам дейтін болса, міндетті түрде тазалықпен, тақуалықпен біздердің өзімізге мінекей Абылай хатаның бір реніші түсіп жатыр, әлі тақуалықтарын жетіспейді деп. Сондықтан біз әлде де бұрынғы бабаларымыздың ауылына қайтып сол ата дәстүрмен өмір сүруіміз керек, сол киімді де дұрыстауымыз керек, сол заманға қайта оралуымыз керек. Баршаға да Абылай хан атамыздың енді қолдауын алуға, қандарымыздың мына тылсымнан өзінің билігін халыққа жеткізіп, елбасына иманды басшы келіп, біздің мына дін басшыларымыздың өзі өзгеріп, халықтың санасы оянып, бұзып өткен көңілдерімізге өздері баға беріп, біз қандай бір сондай байлықтың, соншама Алланың берген құндылықтың иесі, осындай ең ойпатты биік жерде тұрып, біз осындай азынлыққа түскен екенбіз деген сондай жағаға біз келсек екен тәубеге. Міне тәубе деген осы, аман болайық ағайын.